Мен Шоқанаева Мензира Бақытқызы, отбасындағы ынтымақты, береке мен бірлікті, отбасы құндылықтарын насихаттау мақсатында Орал қаласының мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің қолдауымен мәдени ағарту бірлестігі ұйымдастырып отырған «Көненің көзі тарихтың өзі» атты үйдегі мәдени құндылық байқауына қатысқалы отырмын. Атап айтатын болсам, қазақ халқы айтады ғой, бесігі жоқ үйде береке болмайды дейді. Сондықтан мен ойлаймын, әр қазақ халқының үйінде бесік болуы міндет. Бұл бесік менің ата-анам өмірге жеті ұрпақ әкеліп, өсіп өндіріп тәрбиелеген бақытты жандар. Міне, ол 1975 жылы менің әкем марқұм, 75 жылы әпкем өмірге дүниеге келгенде арнап жасатқан бесігі екен. Міне, содан бері менің әпкем, ағаларым, өзім, сіңлілерім, және де атамамның немере жиендері, сондай ақ менің 4 балашағам тәрбиеленіп келген бесік. Айтатын болсам, бұл бесік өзіме өте ұнайды, өте ыңғайлы. Бұрынғы замандағы табиғи жаңағыдай ағаштан жасалған бесік. Қазіргі бесіктер маған өте ыңғайсыз, заманауи бағытта жасалған биік, ыңғайсыз. Бұл бесік өзіме ұнайды. Яғни бұл бесікті мен өзімнің болашақ баламның балаларына мәдени мұра ретінде, мәдени құндылық ретінде балаларымды жатқызып, насихаттағым келеді. Назарларыңызға рахмет.